Ал Актөбедегі ауыл жұрты жолға шыққан сайын үйімен қоштасып кететін күйге жеткен. Сапарлатқан сайын сергелденге түсетін тұрғындар кәлимасын айтып иманын үйіріп жүреді. Бұқараның өйтпеске басқа амалы жоқ. Мұнда халық тіпті аурудан қорқады, өйткені көмек жетпей демі де үзілуі мүмкін. Қарашаны бұлай түңілдірген қандай кесапат? Ақпайын Сұлтанмұратова біліп қайтты. Bir жол бар жақын, жақын болса да алыс деген тіркес тура Тұмабұлақ ауылына айтылғандай. Аудан орталығынан 110 шақырымдағы елді мекенде тұратындардың көрген күні осы. Екі ортадағы 40-45 шақырымды жүріп өту қиямет қайым. Әсіресе жаңбыр жауған күні жүру тіпті мүмкін емес. Әр жерде батып жатқаның. Міне біздер бал шығарсаймыз осылай. Балшыға 5 батпан жолдың жайын ауылдықтар әкім қараларға үнемі айтып жүр. Айнадай асфальт төсейтінен күдер үзген олар ең болмаса қиыршық тас төсеп берсе бұлай қиналмас едік дейді. Жолдың кесірінен ауылға азық түлік апталап келмей қалады екен. Кеше жүре алмай келдік. Бір 45 шақырым жерге 5 сағат жүреміз. Жолдың жағдайы өте ауыр. Мына аудан орталығына жету кейбір кезде мүмкіншілігі вообще болмай қалады. Машиналар жүрмейді. Жүру үшін обязательно трактор салу керек алдына. Әкімшіліктен келеді мысалы жеңіл үлкен джип жеңіл машиналармен ол машиналар жүреді. Я біздің машиналар жүрмейді ешқандай. Жолға шыққан жүргізушілер өзімен бірге асайымы сен арқалап жүреді. Өйткені жолда қалса ешкімге сенім жоқ. Соның кесірінен ауылдағылар үдере көшіп жатыр. Бүйте берсе елді мекенде ешкім қалмай ма деп алаңдайды. Тұмабұлақ ауылдық округына дейінгі төрт көтерме жолдың жобалық сметалық құжаттамалары дайын. Мемлекеттік сараптамадан өткізілді. Облыстық салалық мекемеге құжаттар толығымен тапсырылды. Әкімдіктегілер өмір асфальт көрмеген ауылдың жолын жөндеуге қаражат сұрап отыр екен. Халық шенділердің уәдесі құр сөз болып қалмаса дейді. Әйтпесе көрші Сарат ауылына дейінгі тас жолды орташа жөндеу былтыр басталған болатын, алайда кестеден кешігіп барлық жұмыс келесі жылы аяқталатын болыпты. Ақпай Сұлтанмұрат, Марат Ақажанов, Еуразия 1 арнасы, Ақтөбе облысынан.